Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Сіздердің назарларыңызға психология пәні бойынша қиял туралы жалпы түсінік тақырыбы ұсынылып отыр. Сіздермен бірге Бейсен Ахметов атындағы жоғары педагогикалық колледжі психология пәнінің оқытушысы Жылқайдарова Сара Болатовна. Бүгінгі сабағымыздың жоспары: қиял туралы жалпы түсінік, қиялдың түрлері және қиялдың жасалу жолдары атты ұғымдарды талдайтын боламыз. Жалпы қиял дегеніміз не? Қиял сыртқы дүние заттары мен құбылыстарының субъективтік образдарын қайтадан жаңартып, өңдеп, бейнелеуде көрінетін тек адамға ғана тән психикалық процесс. Адамға тән қиялдың ерекшеліктері. Әр адамның қиял ерекшеліктері оның жеке қызығушылықтары мен қасиеттеріне, алдына қойған мақсатына байланысты болып келеді. Бұл арада суды аңсап шөлдеген жолаушының қиялы мен 2-3 күннен кейін емтихан тапсыратын студенттің немесе машинасының тетігін жетілдіруді ойлап жүрген инженердің қиялын салыстырып көруге болады. Қиялдың мазмұны мен формасы адамның жас және дара ерекшеліктеріне де, білім тәжірибесіне де байланысты. Мәселен, көргені де, түйгені де көп, өмір тәжірибесі мол, әр тарапты білімі бар ересек адамның қиялы мен енді ғана өмірге аяқ басайын деп тұрған жеткіншектің қиялын бір өлшемге салуға болмайды. Қиял адамның өскен ортасына, этностық ерекшелігіне, табиғат, жер-су қоршауына байланысты да көрініп отырады. Жаратылыстың құшағында, деп жазады Мағжан Жұмабаев. Меруерт себілген көк шатырдың астында, хош есті жасыл кілем үстінде, күнмен бірге күліп, түнмен бірге түнеп, желмен бірге жүгіріп, алдындағы малымен бірге өріп, сары сайран далада тұрып өсетін қазақ баласының қиялы жүйрік, өткір, терең болуға тиісті. Келесі, қиял түрлері. Қиял актив және пассив болып екіге бөлінеді. Актив қиял қиялдың шарықтап дамуының жоғарғы сатысы, адамның шығармашылық әрекетімен тығыз байланысып жатқан түрі. Актив қиял кейде ырықты қиял деп те аталады. Актив қиял қайта жасау, шығармашылық қиял, арман болып үшке бөлінеді. Суреттеп жазғанға немесе сызғанға қарап, адамның жаңадан бір нәрсені елестете алуын қайта жасау қиялы деп атайды. Қайта жасау қиялы арқылы адам шындыққа сай, дәл дұрыс образдар беріп отырады. Бұл үшін түрлі сипаттау, схема сызықтарын дұрыс түсіне білуімен қатар, адамда өмірінен алынған көрнекі образдардың жеткілікті қоры болуы қажет. Шығармашылық қиял деп өзіндік жаңа образдар жасау арқылы әрекетте жаңа продуктылар беруде көрінетін қиялды айтады. Жазушының, суретшінің, ғалымның, композитордың, тағы басқа қиялы шығармашылық қиялға жатады. Шығармашылық қиял қайта жасау қиялына қарағанда әрі күрделі, әрі қиын. Абай мен Құнанбайдың образдарын жасау, оларды сипаттап жазған шығарманы оқып, елестетуден әлде қайда ауыр. Шығармашылық қиял ақын жазушылардың, суретшілердің, артистердің, тағы басқа осы секілді өнер қайраткерлерінің іс-әрекетінде үлкен орын алады. Актив қиялдың ерекше бір түрі арман. Арман дегеніміз өз қалауымызша жаңа образдар жасау. Мұның шығармашылық қиялдан ерекшелігі мынада. Арман өзіміздің тілеген келешекке бағытталған қиял процесі. Арман шығармашылық әрекетпен тікелей байланысты емес. Ол шығармашылық қиялдың бірінші дайындық сатысы. Әрбір адамға алдындағы жарқын болашағына байланысты армандай білу қажет. Мақсатқа сай дұрыс армандай алу адамға зор қуат беріп, іске талпындырады. Сондықтан да халық арманы жоқ жігіттің дәрмені жоқ деп өте тауып айтқан.
Пассив не ырықсыз қиял. Адам сергек қалпында кездеседі. Өз алдына ешбір мақсат қоймай, өз ойының тізгінін босатқанда пайда болады. Қиялдың бүтіндей пассивтік түрінің шегі түс көру деп аталады. Түс көру ұйқыдағы мидың фантазиясы. Түс көрудің физиологиялығын жан-жақты түсіндіріп берген Иван Петрович Павлов болды. Ұйқы кезінде ми клеткаларының бәрі жетілмейді. Кейбір бөлімдері қосу жағдайында болып жұмыс істей береді. Мидың мұндай бөліктерін күзетші пункт деп атайды. Осы күзетші пункттерде біздің бұрын қабылдаған, көрген, естіген, қолға ұстап дәмін татқан заттарымыздың бейнелері мида қайтадан тіріледі. Түс көрудің маңызы адамның көбінесе қызығуына, талғамына орайлас келіп отыратындығы да шындықпен жанасымды факт. Пассив қиялдың ырықсыз түрі адамның ояу кезінде де туып отырады. Адам алдына ешбір мақсат қоймаса да, оның көз алдынан елестер тізбектеліп өтіп жатады. Мәселен, адам аспандағы бұлтқа, үй қабырғасындағы түрлі көлеңкелерге қарап, оларды бір нәрселерге ұқсатады. Қиялдың жасалу жолдары. Агглютинация. Қиялдағы елестердің топтастырудың қарапайым түрі. Заттардың белгілі бір белгілері мен қасиеттерін бөлшектеп алып, соларды біріктіруден тұрады. Қазақша желімдеу деген мағынаны білдіреді. Осы әдіс арқылы мифологиялық бейнелер, кентавр, жезтырнақ, су перісі және түрлі механизмдер, машиналардың конструкциялары, амфибия, суда өте алатын жеңіл танк, аэрошана, суға қонып ұша алатын ұшақ құрастырылады. Гиперболизация. Адамның жеке қасиеттерінің қандай да бір заттардың жеке сипаттары, белгілері үлкейтіліп көрсетілуін айтады. Қазақша күшейту деген мағынаны білдіреді. Литота немесе кішірейту, заттың не құбылыстың қасиетін кішірейтіп, суреттеп көрсету. Типтік образдар жасау дегеніміз, тұтас бір қатар объектілердің барлығына бірдей, ортақ белгілері бар бір образ жасап жанастыру. Жазушының осылайша жасаған типтік образы бір жағынан жеке адамның даралық ерекшеліктерін білдіретін образ болып та есептелінеді. Мысалы, Абай романындағы Құнанбай образы сол кездегі үстем тап өкілдерінің жай ғана жиынтығы емес, сонымен қатар ол өзіндік психологиялық қасиеттері бар жеке адамның да образы. Схематизация. Заттардың айырмашылықтарын ескермей, оның ұқсастықтарына көбірек көңіл бөлу әдісі. Келесі сызбанұсқада сіздер бала қиялын дамыту жолдарын көре аласыздар. Олар сурет бойынша әңгіме құрату, табиғатқа экскурсияға шығару, музыка тыңдату, ауызша мәтін құрастыру, жазбаша шығарма жаздыру, сурет салдыру, қиял ғажайып ертегілер оқыту, көркем әдебиеттерді оқыту арқылы бала қиялын дамытуға болады. Осымен қиял туралы жалпы түсінік тақырыбындағы лекциямыз өз мәресіне жетті. Үй тапсырмасы. Жаңа тақырып бойынша лекцияны дәптерлеріңізге жазып алыңыздар. Келесі берілген интернет сілтемелері арқылы қиял тақырыбына байланысты онлайн тестілеуді өте аласыздар. Назарларыңызға рахмет.